кіріп, ойдалар, әсем әнмен тәттіге, көңілге түрлі ой салар, әнді сүйсең, менші сүй деген екен Абай. Армардақ тағайын, Жетісу арнасында ұлттық өнерді дәріптейтін қазақ үні жобасы. Бүгінгі хабарымыздың қонағы дәстүрлі әнші. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Рамазан Стамғазиевтің төл шәкірті Тілеубай Анапия. Қош келдіңіз студиямызға. Түрлетіңіз. Тілеубай Мырза, енді бұған дейін сіз студиямызға қонақ болып кеткен болатынсыз. Ол жерде Біржан Сал Қожағұлы туралы айтқан болсақ, енді бүгінгі хабарымызды сол кісінің ізбасарларының бірі, жерлесі Ахан Сері Қорамсалының шығармашылығына тереңнен үңіліп, көрерменімізді шығармалармен сусындатсақ бүгін. Жарайды. Рахмет, Сәне, бүгінде міне және де өздеріңмен тағы да дидарласып қауышып отырғаныңызға өте қуаныштымыз. Сіздеріңіз алға бассын. Енді Ахан Серінің ода өзінің дәуіріндегі Біржан Салдардан кейінгі ақын әнші композиторлардың ірі өкілдерінің бірі. Енді қысқаша өміріне тоқтала кетсек, ол 1843 жылы бұрынғы Көкшетау облысы үлкен Қоскелдің маңында дүниеге келген. Әкесі Қорамса, шешесі Жаңыл. Ол өте ерке болып өскен үш қыздың арасында бір ұл, сондықтан да оны Ахан деп атауы, шешесі өте қатты еркелетіп Аханын деп сонымен Ахан аталған. Негізгі азан шақырып қойған есімі Ақжігіт. Ақжігіт Қорамса ол, иә. Өте бай отбасында дүниеге келген мал шаруашылығымен. Енді менің тағы бір естіген қызық мәлімет, Ақан Сері бала күнде 6 жасқа келгенше тілі шықпаған екен сол еркеліктен. 6 жастан асқан кезде жаңағы сөйлеген екен дейді, одан кейін әкесі бірден оны ауылдағы молдаға хаттансын деп берген деседі. Иә, дұрыс айтасыз. Ондай деректер бар, 6 жасында тілі шыққан, оны кішкене күннен әкесі ауыл молдасы сосын Қызылжардағы Ахмет Уәлидің медресесіне 1856-тан 59 жылға дейін 3 жыл діни салатына ұшыру үшін білім алады. Одан кейін әкесі оны жақсы оқыған ол діни салатын, соны ауыл молласы ұлмақшы болған. Бірақ оған Ахан Сері өз талғамын жасап, Алла тағалам бойына берген өнері талантымен серілік қуып кете береді ары қарай. Әрекелді. Енді әңгімемізді осы жерден тоқтата тұрып, хабарымыздың шымылдығын Ақан Серінің бір үнемі аталып жүретін халық арасында кеңінен танылған Балқадиша әнімен ашып алсақ. Жарайды. Шіркін талға дейша ой. 80 қаз серуінге шықса да ғой. Ішінде шолпан жұлдыз қарағым сен қадиша ой. Айдың балға дейсо, есілді өрлі біткен, шіркін ай талға дейсо. Бір емес, ек ау жеңген келіп отыр. Рұқсат бізден сізгай,
ағам барға дейш айо. Шіркін, шайдан алып отырыңыз. Мынау енді қазір халықтың арасында таралған эстрадаға бейімделіп жасалған нұсқасында күйеуің 85-те шал Хадиша деген жолдар кездеседі. Жалпы зерттеушілер айтады, бұл түп нұсқасына мүлдем келмейді. Кейін кеңес одағы кезінде өзгеріске ұшырап, пайда болып деген сияқты. Халық бұрмалап алып деген нұсқаны айтады. Енді сіздің нұсқада қалай? Бұл ән қалай шықты? Енді әртүрлі деректер бар. Бір деректе Ақан серіні жаңағы өзіңіз айтпақшы 85-тегі шалға осындай өз теңімен сол шалға атастырылған дейді. Енді бір деректе ол өзінің тағдыры осыған кәдімгі несімен өз бақытын тапқан атастырылған, иә, бақытты болып ары қарай бала осындай көбейген дейді. Негізгі сол дерегі дұрыс деп ойлаймын. Өз теңімен, өйткені жаңағы кетті деп балға дейші естігенде қошақтап қош жастық жылағаным дейді ғой. Негізінде деректе сол дерек дұрыс болу керек деп өзім ойлаймын. Қуаныштың көз жасы ма сонда? Енді балға дейші Ақан серінің өзінің егде тартқан кезіндегі өмірден баз кешіп, өмірінің қиындығын көріп, өмірінің соқпағын көріп, сондай бір қиынғыстау кезеңдерінде Лыбырайдың ауылына түскенде сол кезде Ақан серінің жанына ешкім жоламайды. Бұл кездегі Ақан серінің артынан алып қашпа сөздер, өсек аяңдар кеңінен етек алған кез. Сол кезде Ақан серінің жанына ешкім отырмағанынан кейін балға түсіп отырады. Ақан ағам жанына ешкім отырмаз, мен отырамын Ақан ағам жанына деп. Осылай енді серінің жанында Хадиша отыр дегенде екі жеңгесін жібереді ғой. Екі жеңгесі. Келсін деп. Иә, келсін деп. Оған Ақан ағаның әнін тыңдайын деп екі жеңгесіне көнбейді. Сонымен біраз уақыттар әнін естіп, әннен сусындап, енді балған іші атты жүрмекші болып ыңғайланғанда Ақан сері осындай биязы, қылықты, келбетті балға тишаға ағалық қарыздар еттім болсы. Балға тиша ән. Ризалығынан туған, разылығынан туған ән деп, иә. Көбірек сол өзінің теңімен атастырылған деп айтылады. Енді жалпы мынау жаңа жоғарыда айтып өттіңіз ғой, Ақан серінің өмірінде қиын қыстау кезең өте көп болды деп, трагедияға толы ғұмыр болды деп. Енді көбінесе жаңағы әйел адамдармен байланысты болды. Мәселен, сүйген жары ерте жаңа өмірден өтіп кетеді, немесе ғашық болған қызымен қосыла алмай қалады деген сияқты. Мәселен, Ақан сері Ақтоқты деген есімдерді қатар атаған кезде бұл да бір трагедиялық махаббат деп, Ақтоқты басқа кісіге ұзатылып кетіп, қолы жетпей қалды деген сияқты мәліметтер айтылады. Енді сондай бір әндерінің бірі Жамал қыз. Соны бізге орындап берсеңіз. Жамал қыз. Thank you.
Тайдан бил қарағым, басы жем ортасын мен, аяғы айлам мақвай. Ой, жамал жан, аяғы айлам мақвай. Маған арнап, сақтағай сен ақвай. Тосынан мауыдың ән шырқасам, сонда сен шырт ұйқыда жатпағай сен ақвай. Енді бұл әннің мен білетін тарихында серінің бозбала шағында алғаш іңкәр көңілі құлаған ару Сырымбет тауының баурайын мекен деген Жүсіп Төренің қызы Жамал деген қызға ғашық болған деседі. Енді екі жастың ағайындығы жеті атаға толмауы жетпегендіктен ата салтын аттап кете алмай екеулері махаббаттарын тәрк етеді дейді. Енді сіздің нұсқа қалай? Енді ағын сері ақтоқты мен де жаңағы тағдыр қоспады сол сияқты жаңағы көбінде ақын серінің енді әндерінің көбі жаңағы әйел затына арналған әндер ғой. Өзінің ақын серінің Құдай қосқан жары жаңағы Бәтима, Бәтимадан Ыбан деген Ыбырай деген бұрылға алды. Одан кейін Бәтима қайтыс болғаннан кейін Тіналы қызы Рухиямен аз күн отасты. Негіз деректерде қалғандармен қосылмаған осы Ақтоқтымен Жамал қызбен сондай тағдыр қоспаған. Соған көп әндер жазған. Әндердің көбі Жамал қыз деп отырмыз. Аужар, Мақбал деген сияқты. Махаббатқа, сүйіспеншілікке негізделген, ғашықтықтан туған әндер дейсіз ғой. Енді мынау жаңа жоғарыда айттыңыз ғой, әртүрлі өсек аяң жүрді, ақан сері туралы халықтың арасында жаңағы түрлі қауесеттер тарап кетті деп, солардың бірі мынау кезінде өмірден баз кешіп, көңіл күйі жоқ болып, жаңа Қоскөлдің маңындағы бір ағаш үйге қоныс аударып, жаңа баласы Ыбанды алып алып, екеуі жырақта өмір сүреді дейді. Сол кезде жаңағы көре алмайтын кезінде осы ақан сері сыбап алған кісілер өш алайын деп, жаңа Қоскөлдің маңында пері бар деп айтады екен, сөйтіп перілермен байланысы бар бұл ақанның деп жалған жаңағы сөз таратады дейді. Енді осы жерде бір зерттеушілер айтады, перілер деп отырғаны орыс қыздар. Себебі ол кісі жаңа өте сауатты болғандықтан орыс қыздармен де жаңағы әңгімелесіп, сондай бір байланысы болған деп айтады. Бұл жердегі пері кәдімгі перінің қыздары емес, сол орыстың қыздары болуы да мүмкін дейді. Сіздің нұсқаңыз? Ол деректері де бар, шынымен де Алпаш бардан тараған өсіп әңгімелер. Ол ақын сенің жаңа жасының егде тұртқан кезі ғой. Өмірдің жаңа қиыншылығын көріп. Сері атанған себебін де тоқтала кесті қысқаша сері. Ол жаңа ғаншылығының компьютерлігінен бөлек оның жаңа саятшылықпен айланысқан ат жүгіртіп, құс салып деген сияқты. Өміріндегі айтылатын әндер жаңағы көкжүндет, қара торғай, құлагер сияқты әндер қалдырған ғой. Сенім серіктеріне арналған әндер. Осындай серінің өздегі көрілмейтін оларында дұшпандары бар деген сияқты.
солардың алып қашып өсе көріп өткен сондай бір артынан жала жапқан кездері ғой сол ақан серінің жасы егде тартқандағы. Сонымен енді ақан сері жақсылықтан жамандық асып кетті, бой бағып тұру керек шаман кесе деп. Сол жаңағы жыраққа кетеді. Абан екеуі жырақта ел жайлауға бармай қысы жасы қыстауда қалады. Халықтан бөліктен өмір сүреді дейсіз ғой. Ендеше жаңа жоғарыда көкжендет деген, қарық торғай деген әндер бар дедіңіз ғой. Сол көкжендет әнін орындап берсеңіз бізге. Келді. Сонда көк жендет деген бір күнде 60 қаз 100 үйрек алған дейді, иә? Үйде қыра құс қой, қыран. Ақан серінің жанына тартқан өте бір қыран сонда керемет құс. Қырағы, ақан шапшан. Аха. Өз сөзінде айтып тұр ғой жаңа 60 қаз 100 үйректі бір күнде алған. Енді ақан сері осы көк жендет құсынан қапияда көз жазып қалады, ол бір тұманды күні. Ұшып, сол бетімен адасып, көк жендет оралмайды, таба алмайсың, мен осы көк жендет деген әнді шығарған. Енді өміріндегі бұны бір трагедия деп алсақ болады. Сенімді қыраннан ажырап қалды. Енді тағы да бір қиын кезеңнің бірі құлагер тұлпарынан айырылуы. Ақан серіні бірден ақан сері дегенде құлагер еске түседі ғой. Сол сияқты құлагерде ақан серінің өте жақсы көретін тұлпары сай білуі өмірдің бір бөлшегі болып құлагер. Ол құлагер тек қана ақан серінің емес, ол арғын тайпасының қарауы бұрының бүткіл сол елдің бетке ұстар тұлпары сай білуі ақанның ғана емес. Сондықтан осы ақан құлагерінен айырылып қалу өміріндегі трагедиясының ең бір маңызды кезеңдері болып саналады. Енді былай қазақ әдебиетінде ақан серіге, құлагерге арналған шығарма аз емес. Мәселен, Сәкен Жүнісов ағамыздың Ақан сері атты романы бар, Ілияс Жансүгіровтің Құлагер атты поэмасы бар. Халық сол поэманы оқып отырып, ақанмен бірге күңіренді, сонымен бірге трагедиясын бастан өткергендей күй кешті. Енді зерттеушілер сол жерде келтірілген деректерде кішкене әсірелеу бар деген сияқты дүниені алға тартады. Себебі Мағжан Жұмабаевтың деректерді жинап жазған
жазған очерктері бар екен. Ол жердегі мәліметпен Ілияс Жансүгіровтің келтірген мәліметтерінің арасы жер мен көктей дейді. Айырмашылық үлкен. Ол жер, ол туралы неше түрлі деректер бар. Құлагерді кім өлтірді? Құлагерді Сағынайдың асында оны бір деректе сол кісі қолына мерт болған дейді. Дұшпандарының патраш дегені. Ол өте бетпе-бет келмейтін дұшпандары, ол астарлы былай бетпе-бет келмей қастандық жасаған ғой олар. Өйткені сескенеді, ақанды бүткіл алаш қолдайды. Сондықтан сол бір Сағынайдың асында құлагерінен ақан айырылады. Негізгі деректерінде. Енді құлагер поэмасында да Ілияс Жансүгіров батыраштың жаңағы жіберген адамының қолынан мерт болады деп айтады. Жаңа, айбалтамен шапты деп айтады. Біреулері жаңа берен мылтықпен деген сияқты. Енді екінші деректерде жаңа мен жоғарыда айтып өткен Мағжан Жұмабаевтың очерктерінде сол Сағынайдың асында батыраш емес, Барақбайдың шабарманы Бөрібай өлтіреді дейді. Себебі әнде осы Бөрібай ай деген сөздер кездесе деген ғой. Соны Мағжан Жұмабаевтың айтуынша, бұл Барақбайдың шабарманы Бөрібай деп, сондықтан да әнге Бөрібайды қосқан деген дерек келтіреді. Шындыққа осы нұсқасы жаңа көбірек келетін сияқты. Мәселен, Құлагер поэмасында жаңағы ақан Құлагерді нағашысынан алған дейді. Нағашын сұрағанда беріп еді дейді ғой. Деп өлеңде келтіріледі. Енді Мағжан Жұмабаевтың нұсқасында құлагерді ақан сері Қарауыл Шөкетайдың жаңа жылқыларының арасынан өзі таңдап алып 100 сомға сатып алған дейді. Я замана бұлбұлдарында тура осындай келтіріледі. Жаңа 100 сомға қарауыл несін сатып алған. Осы деректер дұрыс болу керек сол. Екі деректі де алға болады. Сонда нағашысы болып тұр ма Шөкетай? Ол туралы енді нақты нұсқаңыз жоқ, иә. Ендіше осы ақан серінің бір айнымас серігіне айналған құлагер әнін орындап берсеңіз барымыздың соңында. Майда деймін ал. Алдың бар, аран болмай ол, құлан болды ол, жығылмаса құла бер. Қайда деймін май бір бай ай, бір бай айдай деу, деу әли айдай ау. Ор бұдеп, қалушы дай ау, шапқан жерің шаққаныма. Құрушедау қосқан елің ау. Атығай, қарауылғай ау, олда салғым, ота түрсек қысана. Сандал бермай, бір бай ай, бір бай ай дейді. Шынмен өлгенің ма құлда керім салбырға
саптай ақтай төмен ерінің ал. Бас бабас қызға бермес өу жануар ем, мұң зарламай басылымас. Менің жермай бір байай, бір байай дай деу, беу әрі айдай. Бәрекелді. Тілеубай Мырза, уақытыңызды бөліп, бүгін біздің студиямызға келіп, құнды дүниемен көрерменімізді таныстырғаныңызға, Ахан серінің әндерін дәріптеп жатқаныңызға алғыс білдіреміз. Ал бәрекелді ардақты ағайын, біз осы менен тоқтамаймыз. Бұйырса әлі талай құнды деректерімізбен, өздеріңізбен қауышатын боламыз. Әрқашанда аман болыңыздар, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Аман, есен сау болыңыздар. Рахмет. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейік. Бүгінгі студиямыздың қонағы дәстүрлі әнші Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Рамазан Стамғазиевтің төл шәкірті Тілеубай Анапия. Тілеубай Анапияұлы дәстүрлі әнші, республикалық Нұрғиса Тілендиев атындағы әншілер мен күйшілер байқауының лауреаты. 1994 жылы Қытайдың Тарбағатай өлкесі Майлы тауының бөктерінде дүниеге келген. Қытайдың көркем өнер мектебінде, Алматыдағы эстрада және цирк колледжінде дәстүрлі ән мамандығы бойынша білім алған. 2016 жылдан бері Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясында дәстүрлі ән мамандығы бойынша оқып жатыр. 2020 жылдан бастап Сүйімбай Аронұлы атындағы Алматы облыстық филармониясында қызмет атқарады. Құрметті ән сүйер көрермен, шаңырақтарыңыздан қазақтың әні мен күйі үзілмесін.